студенттер бүгінгі ақпараттық жүйелердегі директор қоры пәні бойынша қарастыратын тақырыбымыз 9-шы лекция, яғни сұраныстар құру тілі арқылы жай және күрделі сұраныстар құру болып табылады. Біз өткен сабақта біз сіздермен жалпы сұраныстар құру тілі, яғни SQL тілінің негіздерімен таныстық. Оның негізгі операторлары, олардың қызметтері, сонымен бірге нақты практикалық мысалдармен осы операторлардың қолдану форматтарын қарастырдық. Ал бүгінгі сабағымыздың жоспары бойынша сіздермен SQL сұраныстар тілі арқылы мысалдар қарастыратын боламыз. Жай және күрделі сұраныстар құруға мысалдар қарастырамыз. Бүгінгі осы лекциямыздың негізгі мақсаты студенттерге SQL тілінің операторларын қолданып сұраныстар құруға үйрету болып табылады. Осы мақсатқа жету үшін келесі міндеттер қойылған. Бұл сұраныстар құру негіздерін нақты мысалдармен пысықтау, қатынастарға жай сұраныстар құруды қарастыру және студенттерге бірнеше қатынастарға сұраныстар құруды үйрету болып табылады. Жалпы, біз осы бүгінгі материалымызды мысалдармен үйренетін боламыз. Және үш алғашқыда үш қатынас берілген болсын. Бұл R1, R2 және R3. Бірінші қатынаста жалпы студенттердің аты жөндері, олардың пәндері және алған бағалары келтірілген болсын. Екінші қатынаста 3K1 және 3K2 топтарында оқитын жалпы студенттердің тізімі және осы студенттердің, яғни осы топтарда өтілетін пәндердің тізімі берілген. Осы үш қатынасқа алдағы уақытта сіздермен сұраныстар құратын боламыз. Ең алғашқы сұранысымыз емтихан болатын топтардың тізімін шығару, яғни қайталанусыз. Ол үшін біз R3-ші, яғни емтихандар туралы мәлімет, бұл әрине үшінші қатынаста, R3-ші қатынасында берілген, және ол жерде байқасаңыздар кейбір мәліметтер қайталанады. Ал енді осы қайталануды болдырмау үшін distinct операторын қолданамыз. Distinct операторының негізгі мақсаты деректерді таңдау кезінде қайталанатын мәліметтерді болдырмау. Select distinct тобы. Яғни R3 қатынасынан тобы атрибутын таңдау. Тобы атрибутын таңдаған кезде қайталануды болдырмау. Егер біз distinct-ті жазбайтын болсақ, онда 3K1 тобы 3 рет, ал 3K2 тобы 2 рет жазылатын еді. Пайда болған қатынас бір атрибуттан тұрады және екі кортежден тұрады. Екінші қатынас, яғни сұраныс, деректер қоры пәнінен өте жақсы баға алған студенттердің аты жөнін шығару. Бізде олардың студенттердің мәліметі сақталған қатынас, R1-ші қатынас, демек біз сұранысымызды осы бірінші қатынасқа жазамыз. Шарты бойынша студенттің аты жөні көрсетілген болуы тиіс, пәні және оның алған бағасы көрсетілген болуы тиіс. Сол себепті біз select аты жөні, пән бағасы және қарастырылатын қатынасты көрсетеміз. R1-ші қатынас. Енді бұл жерде бұл қарапайым, яғни қарапайым сұраныс емес, шарт жазылуы тиіс, яғни барлық студенттер емес, тек қана деректер қоры пәні бойынша 5 алған студенттер. Бізде берілген қатынас бойынша ондай студенттердің саны 2, бұл Нұрланов және Талғатов, және олар сәйкесінше өз бағаларын 5 деген бағаны алған, тек қана солар кірді. Негізінен деректер қоры пәнін бізде берілген кесте бойынша 3 студент үйренген, және олардың біреуі 2 қалған, екеуі 5 алған. Сәйкесінше осы 2 студент берілген қатынасқа нәтиже түрінде кірді. Келесі қатынас, қандайда бір пән бойынша емтихан тапсырмаған, не 2 баға алған студенттердің аты жөнін және пәнін шығару үшін біз келесі сұранысты құрамыз. Бұл да бірінші қатынасқа жазылған сұраныс, аты жөні және пәнін таңдаймыз.
және бағасы екіге тең немесе емтихан тапсырмаған. Емтихан тапсырмаған деген бұл бос тұрады немесе нұл деген сөз тұрады. Ол екі алғандармен тапсырмаған студенттердің мәліметтері шығады. Бұл бізде 3 студент, бұл Байзақов, екі пәннен тапсырмаған, және Талғатов, бұл ақпараттар теориясы пәнін тапсырмаған. Ал Байзақов бұл екі пән бойынша екі бағасын алған. Сол себепті бұл біздің қатынасымыз 3 қатардан, яғни кортежден тұрды. Келесі қатынасымыз ағылшын тілі пәні бойынша ИПУ 15 3 кәбір тобында оқитын студенттер арасынан 3-тен төмен емес баға алғандардың тізімін жасау үшін тағы да осы бірінші қатынасқа, R1 қатынасына жүгінеміз. Солардың аты жөнін таңдау қажет шарт бойынша. Және негізгі шарт, студент ИПУ 15 3 кәбір тобында оқуы тиіс, және ағылшын тілінен 3-тен кем емес алған баға алған болуы тиіс. Осы 3 түрдегі шарт end сөзі, кілттік сөзі арқылы қамтамасыз етіледі. ИПУ 15 3 кәбір end, ал пән ағылшын тіліне тең болуы тиіс. End бағасы 3-тен кем не тең болуы кем емес не тең болуы қажет. Сол кезде бізде осы топта оқитын студенттердің үшеуі, яғни Байзақов, Нұрланов, Талғатов нәтижелі кестеге қатынасқа кіретін болады. Және олардың сәйкесінше бағалар 3-тен кем емес ағылшын тілінен алған бағалары. Келесі сұранысқа тоқталатын болсақ, осы R1 қатынасынан аты жөні атрибутының мәндері бойынша мәндерін сұрыптау, топтастыру қажет. Топтастыру қалай іске асырылады? Аты жөні Байзақов, яғни бірінші осы қатынастың бірінші кортежі алынады, және Байзақов қарастырылатын болады. Және осы келесі кортеждерде осы Байзақов кездескен кортеждер толығымен жоғарыға көтеріледі. Сол уақытта Байзақовтың барлық алған балдары бағалары келтіріледі. Сонан соң келесі мән Нұрланов. Нұрланов, барлық Нұрлановтар осы келесі қатарға қосылады. Және сәйкесінше басқа студенттер, яғни топтастыру дегеніміз осы. Яғни барлық мәліметтер бір жерге жиналады. Бұл group by оператор арқылы қамтамасыз етіледі. Келесі оператор, яғни салыстыру предикаттарды қолданып жай сұраныстар құру үшін біз келесі, яғни үлкен бір көлемді R4-ші қатынасын қарастырайық. Онда студенттің аты жөні сақталсын, туылған жылы, олардың мекенжайы, телефоны және оқуға төлейтін қарызы сақталсын. Бұл берілген қатынас, қатынасқа сұраныс жасау үшін біз салыстыру предикаттарын қолданайық. Бірінші, яғни келесі сұранысымыз осы берілген қатынастан оқуға қарызы 50 мыңнан 100 мыңға дейін болған студенттердің аты жөні және қарызының көлемін табу үшін Between операторын қолданамыз. Between операторы жазғаннан кейін оның минимум және максималды мәндері end операторы арқылы арасында жазылып көрсетіледі. Яғни R4 қатынасынан from операторы қамтамасыз етіп отыр оны, студенттің аты жөні, оның қарыз көлемі және оқуға қарызы 50 мың 100 мың арасындағы студенттерді таңдау. Оның нәтижесі бірінші келтірілген қатынаста көрсетілген Абдиев, Сариев, Қайратов, Байзақов. Сәйкесінше келесі атрибутта олардың қарыз көлемдері жазылған. Осы R4-ші қатынасқа келесі сұранысы жасайық. Тегі M немесе M-дан, яғни Т-ға дейінгі басталатын студенттердің тізімін және олардың мекенжайын шығару сұранысы. Жазу үшін between операторын қолданамыз, яғни between M and T. Сол кезде алфавит бойынша M-нан басталатын, T-ға дейін жалғасатын барлық студенттердің тізімі шығады. Бізде осы тізімде олар төртеу, бұл Сариев, Нұрланов, Маратов және Талғатов, олардың сәйкесінше мекенжайлары көрсетілген. Себебі селектор операторынан кейін студенттің аты жөнімен бірге мекенжайын таңдау бізге шарт қойылып отыр. Келесі қатынасымыз осы R4 қатынасына
салыстыру предикаттары арқылы сұраныстар құрайық. Телефон нөмірі 8701 немесе 8702 нөміріне басталатын студенттердің аты жөні және олардың телефон нөмірін шығару сұранысын құрайық. Шарты бойынша студенттің аты жөні және телефоны таңдалуы тиіс. Осы R4 қатынасынан телефоны басталу дегеніміз ұқсас деген мағынаға тең, яғни like сөзі, like деген бұл ұқсас деген мағынан береді. 8701 жұлдызша таңбасы. Немесе 8702 сұрақ таңбалары қойылған. Біз өткен сабақта like операторының негізі қызметімен танысқан болатынбыз. 8701-ден басталатын бұл маска және 8702 сұрақ таңбалары қойылған 7 таңба. Бұл да маска болып табылады. Іздеген кезде осы нөмірлерге басталатын барлық студенттердің тізімінен тұратын қатынас шыққан. 4 студенттің осы телефон нөмірлері 701 немесе 702-ге басталған. Келесі қатынас бұл да осы like операторына арналған. Шымкент қаласында тұратын студенттердің тізімін жасау үшін және олардың аты жөні және туған жылын таңдау үшін лайк операторын қолданамыз. Лайк жұлдызша Шымкент, Шымкент. Шымкент жұлдызша, яғни Шымкент мекенжайы сөзі кездескен мекенжайдың ішінен мәліметтер іріктеп алу. Себебі біздің мекенжай атрибутының ішінде мекенжайдың ішінде оның қаласы, көшесі, пәтері, яғни үйі пәтері бар. Сол себепті біз жұлдызша таңбасын қойдық. Ал енді берілген кестеде қатынаста тек қана Шымкент деп жазылатын болса, біз тек қана оны қолданбай-ақ, жұлдызша таңбасын қолданбай-ақ жазатын едік. Келесі сұраныс бұл in салыстыру предикатына арналған. In салыстыру предикатының негізгі мақсаты берілген, яғни қандай да бір мәннің берілген мәндер тізіміне кіру немесе кірмеуін қамтамасыз тексеретін оператор. R4 қатынасынан Қайратов, Сариев студенттерін таңдау сұранысы. Студенттің аты жөні атрибуттары таңдалуы қажет. R4 қатынасынан, яғни қай уақытта таңдалады. Барлық атрибуттардың мәндері қарастырылады кортеждер бойынша. Егер қай қатарда оның аты жөні Қайратов немесе Сариевке тең болатын болса, солардың аты жөнін шығар деген бұл шарт қойылып отыр сұраныс. Сол кезде екі қатардан тұратын атрибут шығады. Келесі қатынасымыз, яғни сұранысымыз бұл R4 қатынасына Қайратов, Сариев студенттерінен басқаларын таңдау сұранысы. Яғни осы in операторына кері оператор болып табылады. Және осы операторларды, яғни осы студенттерден басқаларын таңдау үшін not in операторы қолданылады. Сол кезде Сариев, Қайратовтан басқа барлық студенттердің тізімі шығады. Біз сіздермен осы бүгінгі сабақта сұраныстар құру тілі арқылы жай және күрделі сұраныстар құру теориясымен таныстық. Негізгі салыстыру предикаттары, SQL тілінің негізгі операторлары арқылы берілген қандай да бір қатынастарға нақты сұраныстар құрылды. Операторлардың жазылу үлгілері қарастырылды. Сонымен бірге бірнеше бір-бірімен байланысқан қатынастарға сұраныстар жазуда ескерілетін негізгі форматтар қарастырылды және қорытынды жасалды. Назарларыңыздың үшін рахмет.